Сәлем достар, бүгін сіздердің детский одежда, яғни балалар киімінің размерін анықтайтын боламыз. Мысалы, детский одежда категориясына кіретін болсақ, мен біріншісін таңдайын. Мысалға, мына киімді 3053 адам алған екен. Так, мынаған кіреміз. Мына астында сандар тұр, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140. Яғни бұл сантиметр. Балаңыздың бойы неше сантиметр, соған қарай осы жерден таңдап бересіздер. Мысалға, 2 жастағы баланың бойы 100 сантиметр болуы мүмкін, немесе 120 сантиметр болуы мүмкін. Әр бала әр түрлі. Сол себептен де бойы бойынша бересіздер. Ал үлкендердің киімнің размері салмақ бойынша есептелінетін болса, бұл кішкентай балалардың киімнің размері осы бойы бойынша есептелінеді. Бойын өлшеп, сол бойынша заказ берсеңіздер болады.